Бразилия мен Аргентина ортақ валюта шығаруды жоспарлап отыр деп хабарлайды Financial Times газеті. Бразилия жаңа ақшаны сур деп атауды ұсыныпты. Ал Латын Америкасының басқа елдеріне әлемдегі екінші ірі валюталық одақты құру жобасына қосылу ұсынылады. Жоспарға сай жаңа валюта аймақтағы сауданы күшейтіп, ақш долларына тәуелділікті азайтуы тиіс. Ортақ валюта құруға қажет барлық параметр ескерілуі тиіс. Яғни фискалдық мәселелерден бастап, экономиканың көлемі және орталық банктердің рөлі де зерттелуі қажет. Аргентинаның экономика министрі Серхио Масса осылай деп мәлімдеді. Аймақ мемлекеттерінің валюталық одағы әлемдік жалпы ішкі өнімнің шамамен 5%-ін құрайтын болады. Осылайша ол доллармен есептегенде жаһандық ішкі өнімнің 14%-ы тиесілі еуро аймақтан кейінгі әлемдегі екінші ірі блокқа айналуы мүмкін. Қазақстан мен Ресей газ саласындағы ынтымақтастық туралы жол картасын жүзеге асырады деп хабарлайды Анадолу. Бұл құжатқа Санкт-Петерборда Қазақстан премьер-министрінің бірінші орынбасары Роман Скляр мен Газпром жабық акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Алексей Миллердің кездесуінде қол қойылды. Келіссөздер нәтижесі бойынша тараптардың өзара іс-қимылының негізгі бағыттарын айқындайтын жол картасына қол қойылды. Мұнда Орынбор газ өңдеу зауытында қазақстандық газды өңдеу ресейлік газды Қазақстанға жеткізу мүмкіндіктері, сондай-ақ өзара ынтымақтастық жобалары қамтылған. Өзбекстан мен Сингапур биофармацевтикалық кәсіпорын ашуды жоспарлап отыр. Бұл инвестициялық компанияны құруға 500 миллион доллар жұмсалады, деп жазады газета УЗ. Арадағы келісімге сай компания бірлескен тікелей инвестициялар қоры арқылы құрылмақ. Инвесткомпанияның қаржысын дің жасушаларынан жасалар дәрі-дәрмек шығаратын биофармацевтикалық кәсіпорын құруға жұмсау жоспарланып отыр. Кәсіпорын Ташкент Фарма Парк фармацевтикалық кластерінің аумағында орналасады. Құны 100 миллион доллар болатын жобаны қаржыландыру және жүзеге асыру туралы келісімді жасау алдағы маусым айына жоспарланған. Бұған қоса Ташкентте 150 миллион долларға заманауи көпбейінді емхана салу көзделіп отыр. Басылымның жазуынша Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев Сингапур билігімен 5 сала бойынша ынтымақтастық орнату туралы келісімге келіпті. Бұлар мемлекеттік басқару ісінің мамандарын даярлау, инвестиция тарту, жасыл технологиялар мен цифрлық бастамалар. Қаланы жоспарлау мен коммуникациялар саласындағы ынтымақтастық. Түрік инвесторлары Көкшетаудағы жылу электр орталығын салуға қызығушылық танытты, деп жазады Казахстанская правда. Премьер-министр Алихан Смаилов пен түріктің ГАП Иншат компаниясы бас директорының міндетін атқарушы Чингель Азиз Қазақстанда жаңа инвестициялық жобаларды іске қосу перспективаларын талқылады. Кәсіпкер кездесу барысында компаниясының республикадағы инвестицияларын кеңейтуге мүдделі екенін жеткізді. Оның айтуынша, Көкшетау қаласында жылу электр орталығын салу жобасының болашағы зор. Әзірленген техникалық экономикалық негіздемеге сәйкес Көкшетаудағы жаңа жылу электр орталығының қуаттылығы 240 мегаватт, жылу қуаты 520 гигакалорий сағат. Жобаны қаржыландыру тендердің жеңімпазы инвестордың қаражаты есебінен жүзеге асырылады. Алихан Смаилов Қазақстан Республикасының энергетика министрлігі Көкшетауда жылу электр орталығын салу жобасы бойынша ашықтық пен бәсекелестік қағидаттарымен ашық тендер өткізетінін, оған барлық әлеуетті инвесторлар қатыса алатынын жеткізді. Чингель Азиз де өз кезегінде тендерге қатысуға дайын екенін мәлімдеді. Мысырдың оңтүстігінде толығымен мумияланған 5 қаңқа мен 5 қолтырауының бас сүйегі бар қорым табылды, деп жазады Heritage Daily. Зерттеушілер бұл жануарлардың қалдығын ескі және орта патшалық дәуіріндегі діни қызметкерлердің мекені болған Әл-Хавадан тауыпты. Бүгінде елде мумияланған қолтырауындар көмілген 20 шақты қорым бар. Бірақ бүлінбеген қорымнан жақсы күйде сақталған 10 мумияны бірден табу ғылым үшін ерекше жаңалық, дейді археозолог Беда Купер. Бауырымен жорғалаушылардың қалдықтары біздің заманымызға дейінгі 304 жылға дейінгі Птоломей дәуіріне тиесілі. Олардың ұзындығы 2-3,5 метр аралығында. Бастапқыда олар басқа жерде жерленіпті, шамасы құмайт шұңқырға салынып, кейін табиғи түрде кебуі мүмкін. Жануарлардың бірінің ішегінен осындай бауыры мен жорғалаушылардың судағы тепе-теңдікті сақтауға мүмкіндік беретін тастар табылды. Бұл мумиялау кезінде жыртқыштардың сойылмағанын білдіреді.